Карантин шаралары жеңілдетілгенмен санитарлық талаптарды сақтау жеңілдеген жоқ. Дәрігерлер қауіпті індеттен қорғанудың бірден-бір жолы маска тағу деп айтқаннан шаршаған емес. Сауда орындары мен азық-түлік дүкендерінің қызметкерлері қазіргі карантин кезеңіне қаншалықты үйренді? Қала тұрғындары маска тағу тәртібіне жауапкершілікпен қарай ма? Әріптесім Ұлаға Тарғын қала тұрғындарының пікірін жинап келді. Қала орталығында орналасқан әрі сауда нысанындағы санитарлық жағдай мониторингтік топтың көңілінен шықты. Ғимараттың борыш-борышында санитайзерлер орналасқан. Әр сауда желісінде қызылды-жасылды жадынамалар әленген. Онда қауіпті індеттен сақтанудың жолдары мен қауіпсіздік ережелер жазылған. Тұтынушылар денсаулығының қауіпсіздігі үшін баспалар мен тұтқалар әр 2 сағат сайын тазаланады. Жарамсыз болған маскалар мен медициналық қолғаптарды да тастайтын арнайы қорап бар. Антисептики есть? Покажите, что-то у входа у вас нету. Отзадаете, да? Бетпердесін үйінде ұмытқан тұтынушылар үшін де осындай сауда орталықтарында барлық жағдай жасалған, яғни кіреберісте осындай дәріханалардың бөлімдері орналасқан. Саламатсыз ба? Бетперде берсеңіз. Айтпақшы айта кететін жайт, баға тұрақтылығы да мұнда маңызды. Бір бетперде 60 теңге тұрады. Бұдан бөлек сауда орталықтарындағы әр бутиктің шаршы метріне байланысты адамдардың сыйымдылығы да көрсетілген, яғни мына бутикке 29 адамға дейін бір мезетте сауда жасауға болады. Соңғы уақытта алматылықтарда бетперде тағуға ерекше ден қоя бастаған. Олар дүкен мен дәріханаларға кірерде бетперде болмаса сауда жасай алмайтынын айтады. Сақтаймыз, маска тағамыз. Балаларыңызға балаларға айтып отырамыз, бәрі сақтанаңдар деп. Антисептик, қолдарды жуады, тазалап, маскамен кіреді көпшілік жерге. Мы стараемся вообще не посещать, только по надобности в аптеку и за продуктами. Басында онша сенбей неткен, енді қазір жақсы тағы жүр. Балаларда, үлкендерде бәрі. Қорқасыздар ма? Иә, қорқамыз, конечно. Бостандық ауданы бойынша жұмыс істейтін мониторингтік топ қалада карантин енгізілгелі 2600 рейд жұмыстарын жүргізіпті. Шара аясында 106 кәсіпкерлік нысан иесіне айыппұл салынып, жұмысы тоқтатылды. Санитариялық мамандардың айтуынша қазіргі таңда аудан бойынша эпидахуал тұрақта. Қазіргі жағдайда коронавирус инфекциясы бойынша ауданда жағдай тұрақты болып тұр. Жазғы мезгілмен санағанда, мысалы, қыркүйек айында 19 шұғыл хабарлама түсті. Қазіргі кезде, қазіргі күнде тұрақты жағдай, себебі күнделікті 1-2 шұғыл хабарлама түсуде. Оған қарамастан бас санитарлық дәрігердің қаулысын көрсетілген карантин шараларды орындауларыңызды сұраймыз. Бүгінде Бостандық ауданында 17 әрі сауда нысаны бар. Олардың бәрі де қазір штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Қалалық кәсіпкерлік басқармасы мамандарының айтуынша, жабық базарлар мен дүкендердің сенбі және жексенбі күндерде қашан іске қосылатынын айталмай отыр. Бәрі де эпидахуалға байланысты дейді. Лоға Тарғын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.